Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда Конституция күніне орай 16 отбасы баспаналы болды. Қуанышқа кенелгендердің барлығы да ұзақ жылдар бойы кезек күткен мұқтаж жандар. Қарағанды Теміртау тас жолында жантүршігерлік жол апаты болды. 4 көліктің соқтығысуының салдарынан 2 адам қаза тапты. Ұлттық ұланның үздік сержанттары мен офицерлері Қарағандыға жиналды. Дәстүрлі мерекеде әскери бөлімдердің ең үздік 18 қызметкері марапатталды. Қарағандыда Конституция күніне орай 16 отбасы баспаналы болды. Жаңа пәтерлердің кілтін шаһар әкімі Нұрлан Әубәкіров табыс етті. Қуанышқа кенелгендердің барлығы да ұзақ жылдар бойы кезек күткен мұқтаж жандар. Баспана машақатын көріп келген Назым Ахметованың қуанышында шек жоқ. Жолдас екеу осыдан 3 жыл бұрын еленген. Бүгінде қыз баланы тәрбиелеп отыр. Негізінде отағасы пәтер кезегінде 2007 жылдан бері тұрған көрінеді. Енді міне үмітті үзе бастағанда берілген бұл мүмкіндікке сенер сенбестерін білмеді. Біз өзі қосылғамызды 3 жыл болды. Қосылғамызды. Сол үйді көп күттік, өте қуаныштымыз, риза болып жатырмыз, ризалықтан тіпті көжілап жердік. Барлығымыз. Сол алғысымыз шексіз. Бұл күні қоныстой иелерінің қуанышында шек жоқ. 1-2 және 3 бөлмелі пәтерлер соғыс ардагерлеріне, жетім балаларға, мүмкіндігі шектеулі жандар және көп балалы отбасыларға берілді. 5 қабатты тұрғын үй нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған. Ал жыл соңына дейін 325 пәтер тапсыру жоспарда тұр. Ажырқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды Теміртау тас жолында жантүршігерлік жол апаты болды. 4 көліктің соқтығысу салдарынан 2 адам қаза тапты. Ал тағы 4 адам ауыр жарақатпен ауруханаға жеткізілді. Соққының қатты болғаны соншалық шанған темір тұлпарының қозғалтқышы бөлініп қалған. 27 жастағы жүргізуші мен алдыңғы орнықта отырған жолаушыны темір жаншып тастапты. Алдын ала болжам бойынша қарсы бағытқа қатты жылдамдықпен Toyota Land Cruiser көлігі шыққан. Бетпе-бет соқтығысқан азда екпінімен келіп тағы 2 Газель жүк көліктерінде жаншып өтіпті. Жол апат салдарынан тас жолда шақырымдық кептеліс пайда болды. Қазіргі уақытта тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Аталған факт бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Қорытындысы бойынша нақты процессуалдық шешім қабылданатын болады. Жасөспірім республикалық жедел алдын алу шарасы аясында тәртіп сақшылары, оқу орындары директорларымен және Қарағанды қаласының білім беру бөлімінің өкілдерімен бас қосты. Жиында білім беру қызметкерлері арқылы балалардың жол көлік жарақаттарына түсуін алдын алу, әлеуметтік жағдайларға байланысты мектеп оқушыларын сабаққа келмеуін ескерту бойынша ақпараттар айтылды. Мұндай іс-шараларды полиция қызметкерлері жылда өткізіп тұратындығын да атап өткен жөн. Кәмелетке толмағандар жасаған қылмыстар мен құқық бұзушылықтарының алдын алу. Бұл тақырып полиция қызметкерлерімен және қалалық білім беру мекемелерінің басшыларымен өткен жиында талқыланды. Сонымен қатар балалар арасындағы құқық бұзушылықты азайтуға мамандар көбірек көңіл бөлді. Оған қоса білім беру күніне орай қызметкерлер қамқорлық көмек ретінде аз қамтылған және көп балалы отбасылардың балаларына мектепке қажетті кеңсе тауарларын сыйға тартты. Бұл жиынды біз балалар арасындағы құқық бұзушылықты азайту мақсатында өткізіп отырмыз. Бұл жұмыстарды барлығымыз бірігіп атқаруымыз керек. Сонда ғана нәтиже шығады. Мұғалімдер өз кезегінде полиция қызметкерлері үшін патрульдік маршруттарды өзгертуді және жасөспірімдер көп демалатын орындарды үнемі қадағалау керектігін атап өтті. Даже вот недавно только вот мы обнаружили, там сидели люди, прям не уходили. Я уже позвонила участковому, к сожалению, он был занят. Обещал, что придут, посмотрят, что с ними проведут беседу. То есть парковая зона, нам нужно, чтобы в этой парковой зоне было освещение. И мы запрашивали, писали несколько раз писем, чтобы патрульная машина, особенно в вечернее время, делала обход этого парка, потому что там все дети и взрослые собираются. Сонымен қатар полиция қызметкерлері қоғамдық көлікте орын алатын ұрлықтың алдын алу мақсатында акция өткізді.
Осы ретте тәртіп сақшылары қоғамдық көлікпен жиі қатынайтын қала тұрғындарына өздері мүлкіне мұқият қарауға және сергек болуға кеңес береді. Сонымен қатар ішкі істер департаментінің мамандары ұрлық анықталған жағдайда 102 нөміріне Қарағанды қаласының ішкі істер басқармасының кезекші бөліміне дереу хабарласу керектігін атап өтті. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Міндетті медициналық сақтандыру жүйесі жоғарғы медициналық қызмет көрсетуге ықпал жасайды. Медициналық сақтандыру қызметі жайлы қалалық алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету орталығының директоры Татьяна Башырова түсіндіріп берді. Қазақстанда міндетті медициналық сақтандыру жүйесі практикалық тұрғыда былтыр шілденің бірінде енгізілген. Бұл жүйені қалыпты жүргізуде Қазақстан үкіметі өзі құрылтайшы болып, акционерлік қоғам ретінде арнайы қорда құрылды. 2017 жыл шілденің бірінен жұмыс берушілер мен жеке кәсіпкерлер медициналық сақтандыру қорына өз жұмыскерлері үшін қаржы аударған. Дегенмен бұл мәселеде халықтың түсінбейтін сұрақтары жетерлік. Медициналық сақтандыру жүйесі түрлі мекемелер мен тұрғындардың жаппай медициналық қызметті алуына тиімді жағдай жасайды дейді алғашқы көмек көрсету орталығының директоры. Бұл жүйеге қосылған азаматтарға тегін медициналық қызмет кепілдемесі ауқымды деңгейде көрсетіледі. Ал медициналық сақтандыру жүйесіне қаржы аудармаса, азаматтар тегін көмекпен шектеулі деңгейде ғана қамтылады. Міндетті медициналық сақтандыру қоры арқылы екі жаққа да тиімді шаралар қарастырылады. Медициналық сақтандыру қоры қаржылық орталық емес. Бұл қордың көмегімен медициналық ауруханалар мен емханалардың техникалық базасын жетілдіріп, заманауи құрылғылар мен жабдықтау жоспарланған. Бағасы қымбат тұратын ағза мүшелерін ауыстыру, кардиохирургиялық күрделі оталардың бәрі осы қор арқылы жасалады. Бүгінде орталық қызметкерлері медициналық сақтандыру жүйесінің қызметін көпшілікке түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал кеше Қарағанды стансасынан саламатты Қазақстан медициналық пойызы адамдарға көмек көрсету мақсатында жолға шықты. Алдағы үш айдың ішінде ол Қазақстандағы қашықта орналасқан теміржол стансаларына барып, ауылдағы бұқара халыққа медициналық көмек көрсетін болады. Ал ауылдардың тұрғындарына қажетті медициналық көмекті білікті дәрігерлер көрсетеді. Сондай-ақ ақ халаттылар жоғарғы сапалы медициналық көмек ұсынып қана қоймай, пойыз ішінде шағын хирургиялық оталар да жасау мүмкіндігіне ие. Мұнымен қоса стоматологиялық емдеу жұмыстары да жүргізілді. Айта кету керек, саламатты Қазақстан пойызы заманауи құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Алдағы күндері медициналық пойыз Шығыс Қазақстан, Павлодар, Қарағанды және Қостанай облыстарындағы 27 станцияға аялдайды. Естеріңізге сала кетер болсақ, алғаш рет саламатты Қазақстан жобасы 2010 жылы басталған болатын. Осы уақыт аралығында аталған медициналық көмекті 400 мыңға жуық қазақстандық азамат пайдаланған екен. Ұлттық ұланның үздік сержанттары мен офицерлері Қарағандыға жиналды. Дәстүрлі мерекеде әскери бөлімдердің үйін озық 18 қызметкері марапатталды. Аталмыш шараға 4 облыстан келген әскери мамандар қатысты. Дәстүрлі сайысты әскери қызметте ең үздіктер таңдалып марапатталды. Ұлттық ұлан әскерилері бұл сайысты кәсіби тұрғыда жоғары деңгейін көрсетті. Онда 18 аталым бойынша әскерилердің алуан ерекшеліктер бағаланды. Мерекелік шарада Ұлттық ұлан бас қолбасшылығының қолбасшысы генерал-майор Мұхаметқали Сатов бұл жиынды өткізудегі мақсатын түсіндіріп берді. Бұл шаралардың барлығы елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Онда ұлттық құндылықтарды дамытып, қазақстандық патриоттарды тәрбиелеу мақсаты көзделген. Біз әскерилерді тек физикалық тұрғыда ғана емес, жан-жақты тұлға ретінде дайындауға тырысамыз. Еліміздің 4 облысынан жиналған ең үздік әскерилер әрқайсысы өз саласы бойынша қатысқан. Ұлттық ұланның Қостанай облысы әйелдер кеңесінің төрайымы Қымбат Шығайып. Қымбаттың айтуынша, әскерилер тек әскери міндеттермен ғана айналыспай, патриоттық тәрбие беруде жастар арасында да түрлі шаралар өткізіп тұрады. Жыл бойы 1 қыркүйек мектепке бастар жол акциясы бойынша да іс-шаралар өткіздік. Сонымен қатар отбасы төмен семьяларға да өздеріміздің көмектерімізді қазіргі таңда көрсетіп жатырмыз. Сондай-ақ майор Әнуарбек Нұрмұхамбетов кәсіби әскери маман үздігі болып танылды. Атқыштар батальонының командирі осындай номинацияға іліккеніне әріптестеріне алғысын білдірді. Осы номинацияға тағайындап, жіберіп, осы жерде осындай сыйлықтарға ие отқандарыма көптен көп алғысым шексіз.
Өзім дайындығым туралы аға бастықтар командирлерім арқасында өзімнің білімімді арттым десем де болады. Арғарай жалғастырудамын. Әр адам өзінің қалайтысы болады. Тәрбиесімен, өзінің сабағымен, өзін-өзін дайындықпен дайындалу керек. Оқу әдістемелік жиын аясында жеңімпаздарды марапаттау орталық аймақтық қолбасшылығында жалғасты. Сондай-ақ шара барысында семинарлар, тренингтер, дөңгелек үстелдер ұйымдастырылды. Ал 42-тің 5-інде 6505 әскери бөлімінде әскери міндетін өтеп жатқандардың ата-аналарымен онлайн кездесу өткізіледі. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстанның қасиетті орындары жайындағы бейне сюжеттерімізді жалғастырамыз. Бүгін Амангелді ауданында табылған бірегей торғай геоглифтері туралы айтатын боламыз. Олардың мезгілі шамамен біздің жыл санауымыздан бұрынғы 2000-ші жылдан 10000-ші жылға дейінгі аралықты құрайды. Это угол Уштагайского квадрата. А южный, он юго-восточный угол. Отсюда начинается вот в стороны пошли насыпи и по диагонали в центр. Торғайдың жазық даласындағы бұл төмпешіктер осыдан 10 жыл бұрын әлем ғалымдарын назарын өзіне аударды. 2007 жылы қостанайлық Дмитрий Дей Google ғарыш түсірілімінің көмегімен таңғажайып тарихи жаңалық ашты. Құс қанаты жететін жерден төменге көз салса, свастика төртбұрыш бейнесіндегі геоглифтер көрінеді. Қазір уақытта тынымсыз зерттеу жұмыстары нәтижесінде 85 геоглифтер анықталған. Олар сақина, крест, пирамида тектес бейнелер, сызықтар. Ал ең үлкені Үштоғай шыршасы болып табылады. Оның аумағы 8 гектарды құрайды. Зерттеуші Дмитрий Дейдің сөзінше, геоглифтер Қазақстанды әлемге танытып қана қоймай, табыста келеді. Бұл Қазақстанның туризмі мен тартымдылығын дамытуға мүмкіндік береді. Мәселен, Египетте оның бүкіл тарихын алып тастасақ, тек теңіз жағалауы ғана қалады. Сонда оның жағажай шипажайлары бар Тунистен немесе басқа африкалық елдерден қандай айырмашылық болады? Бірақ біз Египеттің тарихын білеміз және өте құнды. Сол сияқты біздің де тарихымыз бүкіл дүниежүзілік тарихқа үлкен әсер етті. Бүгінде Үштоғай төрт тағанына туристер келуде, олардың көбі экзотериктер. Ал Алена Гаврилова өзін бұл қатарға жатқызбайды. Тек жас саяхатшы бірегей орында көргісі келгенін айтады. Жеке өзімді алсам, қазір аяқ қолдарым жылуды сезініп тұр. Энергетика барлық жерде сезіледі. Белгілі бір төбенің жанынан өтсеңіз, сізді өзіне қарай тартады. Қажет болғаны тек сезіну және тыңдау керек. Ол үшін ерекше бір қабілеттің керегі жоқ. Мұнда 101 төбешік бар. Әлі де геоглифтердің құпиясын ашу үшін зерттеу жұмыстарын жүргізу қажет. Дмитрий Дейдің айтуынша, Торғайдағы экспедициялар өте қымбат. Шамамен 2-3 мың долларды құрайтын көрінеді. Ал әзірге барлық шығынды Торғай Discovery халықаралық жобасының қатысушылары өз мойындарына алыпты. Ажырқын Сисен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Индонезияда өткен жазғы Азия ойындары өз мәресіне жетті. Ең соңғы болып самбо және дзюдо спортынан ел намысын қорғаған қарағандылық спортшылар қаламызға оралды. Боз кілем шеберлерінің қанжығасында бір алтын, үш күміс және бір қола медаль бар. Бүгінде ел абыройын Джакарта төрінде асқақтатып келген батырлар мен қаламыздың жас спортшылары және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері кездесті. Жиында спортшылар Азия ойындарынан алған әсерлерімен бөлісті. Кеше ғана аяқталған Азия ойындарында қарағандылық спортшылар жақсы нәтижеге қол жеткізе білді. Атап кетер болсақ, Азияда ойындарын алғаш рет енгізілген самбо күресінен 52 килограмм салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен жерлесіміз Бағлан Ибрагим чемпион атанса, дәл осы салмақ дәрежесінде қарағандылық самбошы Бейімбет Қанжанов қола медальға қол жеткізді. Бағлан алғашқы белдесулердің бірінде мұрнынан қатты соққы қалып жарақаттанған болатын. Бірақ тыныс алуы қиын болса да арқа спортшысы жарысты жалғастырып алтын медальға қол жеткізген екен. Жалпы Бағлан бұл спорт түрімен 15 жылдан аса уақыт шынығуда. Бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбатында спортшы өзінің алдағы жоспарларымен бөлісті. Биылдыққа Харлампиевта 2 күміс жүлдегер атандым, Қазақстан чемпионатын ұттым ерлер арасында. Және де Моңғолия мемлекетінде өткен Азия чемпионатын ұттым. Ендігі жоспар Алла қаласа Румыния мемлекетінің Бухарест қаласында өтетін әлем чемпионатына дайындалу. Ал дзюдо спортынан ел намысын қорғаған қарағандылық үш спортшы командалық жарыста барлығы күміс медальға қол жеткізген еді. Олар 100 келі салмақ дәрежесінде белдескен Санжар Джаборов, 90 келі салмақта өнер көрсеткен Ислам Бозбаев және 70 келі салмақ дәрежесінде күрескен Жансай Смағұлов.
спортшылардың барлығы жоғарғы спорт шеберлігі мектебінің тәрбиеленушілері. Бір өкінішті жеке салмақ бойынша белдесуде үш спортшы да қарсыластарына есе жіберіп алған болатын. Алайда спорт шеберлері бұл жолғы еселерін алдағы болатын әлем чемпионатында қайтарамыз деп сендірді. Спортта бақ шауам дейді, сол кішкене бағым шауып қалды деп айтады, сондай болды, кішкене жеребі дұрыс түспей, кішкене олимпиада чемпионы өтсіп. Бірінші кездесуде Корейс палуан есе жібердім очкомен. Сонымен бірінші кездесуімді ұттым, жекелейсінде жеңіліс таптым. Бұл өте өкінішті, конечно, бір жыл дайындалғаннан кейін. Бірақ енді бұған қарап не істемейміз, алда 18 күннен кейін әлем чемпионаты бар Бакуда. Негізгі мақсат дайындықтың бәрі сол жаққа. Спорт басқармасының басшысы Дмитрий Карпов осы жолғы Азия ойындарында қарағандылық спортшылар жақсы нәтиже көрсеткендігін атап өтті. Естеріңізге сала кетер болсақ, Азия 2018 спорт бәсекесінде Қазақстан ұлттық құрамасы 15 алтын, 17 күміс және 44 қола медальға қол жеткізді. Алдағы уақытта спортшылар күз айларында Әзербайжан елінің астанасы Бакуда өтетін әлем чемпионатына дайындалатын болады. Айдар Дәренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру әлеуметтік WhatsApp желісі арқылы 42-тің 5-6 күндері Қарағандыға ел президентінің келуіне байланысты көлік жолдары жабылады деген ақпарат таратылуда. Облыстық ішкі істер департаменті бұл ақпараттың шындықпен сәйкеспейтіндігін хабарлайды. Полицейлердің айтуынша, карта жүретін жолда ғана жол қозғалысы белгілі аумақта уақытша мерзімге шектетіледі. Сондай-ақ тәртіп сақшылары бұқаралық ақпарат құралдары және телекоммуникация желісі арқылы жалған мәлімет тарату қылмыстық кодексінің 174-ші бабы бойынша жауапқа тартылатынын ескертеді. Ардақтаған бүгінгі арнамыз келіптікін ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарымызды бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегіде жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтында тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.